жауып тұрған көктемде гүл тере барсаң бөктерге қоңыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде есіңе мені алғайсың. Қоңыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде. ойы биік ортадан жаңа сөнді лапылдаған өрт адам. Ешкім оны сипаған жоқ маңдайдан, ешкім оны қаққан емес арқадан. Басын исе адалдыққа иетін, ешкім оның түсінген жоқ ниетін. Өзегінен теуіп жатқан өмірді өгейсімей бөліп өшіп сүйетін. Ғашық еді тіршілікке ол байғұс, қасіретке құштар еткен қандай күш. Кешіп жүрді ол өлеңнің өзенін, басына тек бақыт құсы қонбай жүр. Досы да жоқ, дос дегенні ол да жау. Жоқшылықтың көз жасына толды жау. Оңды солды шашты жырдан несібе бақытсыздар етсе екен деп талғажау. Иә, Мұқағали Мақатаев атамыз өз кезінде өз дәрежесіне сай сый ала алмаса да өзінің ұрпағына өшпес мұра қалдырған шығармалары рухани азық пен құндылық болып келе жатыр. Біздің жүрегімізде Мұқағали Мақатаев атамыз әрқашан ұлы сөздің, ұлы өлеңнің атасы болып қалмақ. Өкінбеймін, Мұқағали Мақатаев. Өшем деп өкінбеймін, жыламаймын, жыласам да жұбат деп сұрамаймын. Қыранның құдіретін қимасаңдар, қайтейін, тағдырын бер құралайдың, тағдырын бер, тағдырын құралайдың. Қашан атып алғанша құламаймын. Сусындатып тұп-тұнық тауылағы, жанарымда жайнаған тұнадайдың, сайраңдаймын сайларда, қырдасамын. Сыңсыған норманмен сырласамын. Қарауылға іліксе мілігейін, құзғын құқсап келмейді мың жасағым. Өшем деп өкінбеймін, қайғырмаймын. Өткен өшті, енді оған қайрылмаймын. Қыранда құралайда болмақ емен, атымнан адам қойған айырылмаймын. Арпалысып жүргенде өмірменен қайдағы әкетпес көңіл деген. Өлсем өлем өзімнің жерімде мен, қалсам қалам өзімнің елімде мен. Жыламаймын сондықтан көңілденем. Мұқағали Мақатаев, ей өмірім, дүниенің ағында қарасында, мұңқ етпей қабылдап аласың да, қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктік желініп арасында, желігейсің, түсесің қарасуға, құйын қуған қаңбақтай аласұра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересімде жоғылған аласымда, мені тастап толқындар барасың ба? Толқынданып өмірім ағасың ба? Шаң шығар бізінен құйындаған, барасың ба өмірім қиындаған? Сыйын маған, ей өмір сыйын маған, сыйыңды алам мен сенің бұйырмаған. Мұқағали Мақатаев атамыздың 90 жылдығы. Қазақ поэзиясында Мақатаев атамыздың орны ерекше деп айтсақ болады. Оның жазған өлеңдерін білмейтін бір жан жоқ шығар сірә. Мұқағали Мақатаев, пай-пай өмір. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, болмағандай жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде, сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мұна күнде, мына аспанда дала анау, бәрі бізден қалады ау.
өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Дүниенің ағында, қарасында, мыңқ етпейсің қабылдап аласың да. Қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпіні барасында, желгесің, түсесің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласұра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересім де жоқ оған аласың да. Мені тастап толқындар ағасың ба, толқынданып өмірім барасың ба? Шаң шығарып ізінен құйындаған, барасың ба өмірім қиындаған? Сыйын маған, ей өмір, сыйын маған, сыйыңды алам мен сенің бұйырмаған.